Қарағанды Балқаш тас жолында адам өліміне апарған жол көлік оқиғасы орын алды. Көліктер қақтығысы салдарынан 4 адам ажал құшқан. Тағы бір жол бақытсыздығы Қарағанды Шахтинск жолында орын алды. 4 адам зардап шеккен. Кейінгі демалыс күндерінде Қарағанды облысының жолдарында 4 адам жол көлік оқиғасынан көз жұмып, 4 адам дене жарақатын алды. Бір жағдайда жол көлік оқиғасының салдарынан ВАЗ-2107 көлігінің жүргізуші және оның үш жолаушысы дене жарақаттарының салдарынан қаза тапты. Аталған факт бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу жүргізіліп жатыр. Екінші факті бойынша жол көлік оқиғасының салдарынан Audi 100 маркалы автокөлігі өртеніп, соқтығысқан екі көлікте де 30 мен 61 жас аралығындағы жол көлік оқиғасына қатысушылар медициналық мекемеге жатқызылды. Volkswagen Passat маркалы автокөлігінің жүргізушісіне 613 бапқа тиісті хаттама толтырылды.